Солтүстік Қазақстан облысындағы Ғабит Мүсірепов, Мағжан Жұмабаев, Шалақын, Жамбыл, Қызылжар, Тайынша, Тәмириязов аудандарынан құс тұмауының ошағы анықталды. Өңірде аурудың тарап кетпеуі үшін сақтық шаралар жүргізіліп жатыр. Қауіп тудырған аудандарға қарасты 13 ауылда карантин жарияланды. Елді мекендерде адамдар мен автокөліктердің жүруіне шектеу қойылды. Қанаттылардың қырылып жатқан ұлттық арна осыдан 2 күн бұрын көрсетті. Сараптама қорытындысында құс тұмауы екені дәлелденді. Әкімдік қаулысымен осы 7 аудандың елді мекендерінде карантиндік шаралар енгізіледі. Карантин кезінде осы елді мекендерден тірдей құс және құс өнімдерін шығаруға тыйым салынады. Мониторингтік жұмыстар өткізіліп жатыр. Біздің мал дәрігерлік мамандар үй-үйді аралап, қаншама құс бар екен, қаншама құс өлімге ұшырады, соны анықтамай жүр. Шекаралас аудандарда үй құстары мен жануарларға екпе салу үшін 873 мың отандық препарат бөлінді. Вакцинациялау кешіктірілмей жүргізіледі. Мамандардың айтуынша қырылған тек жеке үйлердегі құстар, ал ірі фабрикаларда ондай жағдай тіркелмеген. Теріскейде тұмауға шалдыққан құстардан адамдарға әзірге қауіп төніп тұрған жоқ. Тұрғындардың қырылып қалған құстарының өтемақысын төлеу туралы мемлекеттік комиссия құрылады. 6137 бас құс өлді. 873 мың доза вакцина әкелінді. Осы аумақтарға вакцина енгізіліп, сол себептен егер осы жедел шараларды қолдансақ, ол ауру ары қарай болмауы мүмкін.